Адамның дүниемен қарым-қатынасының негізінде музыка жатыр. Бармағынан бал тамған күйшіде жүрегіміздің нәзік қылын шерте отырып, музыка бізге басқа адамдармен де эмоциялық байланыс орнатуға мүмкіндік береді. Үлкен қалада жанға шипа болар музыканың көзін табу қиын-ақ. Кейде тіпті музыканттар мен әншілердің өнерін тамашалауға болатын жалғыз жер филармония болады. Түркістан облыстық филармониясы еліміздегі ең көне өнер ордасының бірі. Ол Шымкент қаласында орналасқан. Осы жерде 1930 жылы ашылған. 1996 жылы оған осы өңірден шыққан композитор Шәмші Қалдаяқовтың аты берілген. 10 жыл бұрын осы шағында жайлы ғимаратты ескісінің орнына тұрғызған. Филармония түрлі өнер тоқысқан конгломерат. Сүгір атындағы ұлт аспаптар оркестрі, яссы және фараб би ансамбльдері, орыс аспаптары, скрипкашылар ансамблі, солистер ұжымы, барлығы 248 артист. Филармониямыздың жалпы біздің Түркістан облысының филармониясының негізі басқа филармониядан ерекшелігі ол біздің ұлттық өнерімізде осы майқы би, осы сүгір аталарымыздың жалпы осы Шәмші атамыздың әндері соны насихаттауда. Мен мысалы енді біз анау консерватория болсын Алматыда, Жамбыл атындағы филармония болсын, осында мемлекет тұрғыдағы үлкен ұжымдармен бірлесе мастер-класстар, соны меморандум аясында жұмыс істейміз де. Солардың келген мамандардың барлығы айтатыны, осы сіздерге келгенде дәл сіздегідей әртістер, мысалы Шәмшінің әнін айтатын әртістер дәл сіздегідей айтпайды. Ол қандай мықты болсын, қандай не болсын, академиялық білім болсын, бірақ осы жердегі сіздің әртістеріңізді айтқан несінде, мелизмдерінде айту манерасында осы оңтүстіктің иісі бұрқырап тұрады дейді да. 2020 жылдың қорытындысы бойынша өңірдегі үздік көркем ұжым болып Сүгір атындағы Қазақ ұлт аспаптар оркестрі танылды. 20 жыл бойы артистер қазақ күйлерін, қазақ композиторларының күйлерін, классикалық шығармаларды орындап жүр. Бірден біз бір мақсатымыз, мынау Қаратау өңірі Сүгір Әлиұлының атында болғаннан кейін Сүгір атамыздың күйлерін, Қаратау өңірінің күйлері, оның ішінде жаңағы Төлеген Момбеков болсын, жаңағы осы аталарымыздың күйлерін біз насихаттап елге жеткізу. Және де осы оңтүстік жаңағы Түркістан облысының композиторларының шығармаларын бірден бір дәріптейміз басқа облыстарға. Және де көрерменнің сұрауы бойынша, талғамы бойынша біз күй кештерін орындаймыз. Оның ішінде жаңағы Құрманғазы болсын, Дәулеткерей Тәттімбет күйлерін кештерін орындап, оған бөлек жаңағы қазіргі заманауи кино әуендерінен саундтректер орындайды біздің репертуарымызда. Ерлан Дәуренбеков Түркістанның тумасы, домбырашы және дирижер ретінде консерваторияда білім алған. Алғашқы жұмыс орны Талдықорғандағы Сүйінбай атындағы филармония. 2006 жылдан бастап ол Сүгір атындағы оркестрдің бас дирижері. Қазір ұжымда 50 шақты артист бар. Өмірбек Қонысбеков көркемдік жетекші және баяншылар тобының концертмейстері. Кентаудың тумасы. Бала кезінен отбасылық ансамбль мүшесі ретінде аспапты меңгерген. Шымкент қаласында музыкалық білім алып 2002 жылдан, яғни оркестр ашылған кезден бастап осында жұмыс істейді. Көптеген дирижерлар істеді біздің осы ақсақалдарымыз деп айтсақ болады. Мұсабек Жарқынбеков профессор, ол кісі дүниеден өтіп кетті. Жалғасбек Бегендиков Құрманғазы оркестрінде көп жылдар қызмет жасаған. Отырар сазында Мыңжасар Маңқытаев, Дәурен Ғаламов концерттерін өткізді. Жалпы осы творчестволық тығыз қатынаста жұмыс істейміз. Арман Жүдебаев қазіргі Құрманғазы атындағы консерваторияның ректоры, Құрманғазы оркестрінің директоры кезінде келіп бізбен кішкене мастер класс өткізіп, ол мынау оркестрдің дамуына жаңағыдай творчестволық кішкене үлестерін қосып кетіп жатты. Оркестрдің ардагері біраз естеліктерімен бөлісті. Алғашқыда кадрлық құрамға жергілікті музыканттарды жинағанын, кейіннен ұжымның кәсіби деңгейін жоғарылату үшін Алматыдағы консерватория түлектерін алған екен. Қазір оркестрге Елордадағы Өнер академиясының қабырғасынан шыққан музыканттар келіп жатыр. Ұжымның шеберлігін шыңдауға гастрольдік сапарлар ықпал етеді. Филармония елдің өңірлерін жиі аралап, Елордаға, Өзбекстан мен Тәжікстанға да барып тұрады. 2019 жылы Ақтөбедегі Жұбановтар әуені фестивалінде бірінші орынды иеленген. Жастар 3-4 жылдан бері дәстүрге айналдырған Жаңғырық деген кеш болатын. Жаңғырық дегеніміз мынау кішкентай жасөспірімдер, саз мектебіндегі жасөспірімдер әртүрлі аспаптарда ойнайды. Ішінде әншілері бар,
соларды оркестрдин сүйүмүлдүгү менен. Бурун соңду болмаган нерсе бул осы оңтүстүктөгү. Сондай ак оркестрдин репертуарында соңгу жылдары жарык көргөн чыгармалар да бар. Олар өңүрдүн жаңа орталыгы Түркстанга арналган. Курман Шойынбаев республиканын эңбек сиңирген артисти, оңтүстүк Казакстандын жылдызы. Бүкүл өмүрү осы филармония менен тыгыз байланышты экен. 70-нчи жылы осы филармонияга мен биринчи рет осы биздин институтта окуп жүрүп, жана ошол жерде кызмет иштеген Курман Мамеков деген осы филармониянын неси болду. Художественный руководитель, көркөмдүк жетекчиси. Сөйтүп бул жерге чакырылган солист ретинде келген Курман Шойынбаевтин осы жерде жумуш иштеп жүргөнүнө 51 жыл болупту. Шығармашылык жолунун шыңында эңбек сиңирген артист атанып, Шамшы Калдаяков атындагы байкаудын бас жүлдесине жеңип алган. Согуш тууралуу әндерди орындаган компакт дискиси жарыкка чыккан. Репертуарда 200 шакты ән бар. Алдында эми мен мурун жумуш иштеп жүргөндө эле ондой эмес болгон. Ансамблмен жана баяман айтып, жана талай жерде ал кезде жана шамада жок. Жесе жактар концерттер барганда свет жок, эчтеңке жок, ана тежекке салярын куюп алып, жагы бир баяман концерт берип жүргөн жагдайлар болгон. Энди казыр мына дауыс күчөткүчтөр бар. Өн жагы эстрада жагы өзүңүз көрүп аткан биг коллективдер бар. Төнөгүн жагы менин касымда жагы келип жүргөн биздин жерде орусун калыгы Олтатпаевтар оркестринин ансамбли бар. Онун да жагы жагы башкаратын мени менен жаш кыси өзүмдүн досум. Александр Ажын Каратуев деген жигит. Филармония солисі Айжан Тәженованың шығармашылық тағдыры ерекше. Ол Талдықорғанның тумасы. Әншінің анасынан дарыған ол балаларына әдеби кейіпкерлердің есімін қойыпты. Қызының есімі Айжан қыз күйінің құрметіне қойған екен. Айжан ауыл шаруашылық институтында оқып жүргенде Нахима Исқалиева және басқа да белгілі музыканттар өнер көрсеткен Алтын дән ансамблінде ән айтқан. Дос Мұқасан ансамблінің солисі болған. Қазақстанның оңтүстігіне тұрмысқа шыққан соң келіпті. 17 жыл 7 айда Қазақ музыкалық драма театрындағы Думан ансамблінде өнер көрсеткен. 2003 жылдан бері осы филармонияда қызмет жасап отырмын. Былай ойлап қарасам, 20 жылға жақындап қапты. 20 жылға бұрынғы филармония, әрине қазіргі филармониямен салыстырғанда басқаша болды деп айтамыз ғой ол. Расымен заман өзгергендей бәрі өзгереді өмірде. Заман өзгереді, әншілер де өзгереді ол кезде деп Жұбаныш Жексенұлы да осы жерде жұмыс жасады. Осы жерде белгілі әншілер Сабир Абдраимова, Абдухан Нұрмағанбетов, Хадиша Сейітова, Хадиша Шалыбаева деген Мамадияр Таукеев деген біздің әжептәуір жаңа белгілі әншілеріміз осы жерден бастаған. Түркістан филармониясы көрерменіне музыка және әнмен қатар би де ұсынады. Бір жарым жыл бұрын ғана құрылған Яссы ансамблінің аты түркі әлемінің астанасы атанған өңірдің бас қаласының көне тарихын меңзейді. Сондықтан ансамблдің репертуарындағы 15 нөмір Орта Азия өңіріндегі халықтардың биіне негізделген. Олардың бар нақышын көрсетуге оңтүстіктің ең талантты да сұлу қыздарын жинаған. Ақшелкен биін қойған хореограф республиканың еңбек сіңірген қайраткері Зәуре Әжібекова. Ансамбльде бой жағынан, жаңағыдай шеберлік жағынан, қыздардың келбетіне қарап, олардың бәрі қойылатын талаптар үлкен қазір. Әрине, біріншіден кастингтер жариялаймыз, екіншіден оқу орындарына барамыз. Бізде осы би өнеріне түскен, би өнерінде оқитын қыздар болады, сонда барамыз, сояқтан барып таңдаймыз. Солармен бір меморандумдарға отырып, бізге бітіріп жатқан жағдайда бізге келіңіздер, жұмысқа келіңіздер деп шақыртамыз. Фарап ансамблі олардан сәл ертерек құрылған. 4 жылдың ішінде халықаралық жүлделерге ие болып үлгерген. Мысалы, Түркияда 19 елдің ішінен озық шыққан Түрксой жүлдесінің иегері атанған. Фарап би ансамблінің репертуарында 30-ға жуық би бар. Оның ішінде 10 биіміз қазақша болады. Біздің ең басты биіміз Фараб би болады. Ол біздің визит карточкамыз болады. Фараб би өзі бұрынғы отырар түрік қағанаты кезіндегі өмірді бейнелейтін биіміз болады. Мәдени құндылықтарды жинақтау және сақтау өркениет дамуының негізі. Тарихы тереңде жатқан және қайта жаңғырған түркі әлемінің астанасы ретінде танымал Түркістан өңірі үшін бұл әсіресе өзекті.